Сәлеметсіздер, 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода English баз оқулығының workbook'ын талқылайтын боламыз және де 3-ші бөлімге қорытынды жасаймыз. Fantasy World тақырыбына қорытынды 24-25 беттер түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын оқушылар каналға тіркеліп аламыз. Бірінші жаттығу vocabulary people and the places. Complete the sentences with the plural form of the verbs. Яғни жақшадағы сөздердің көпше түрін жасауымыз керек. Бірінші, there are 20 families in this village. Бұл қалашықта 20 отбасы бар дейді. Are there any old towns in your country? Сенің еліңде ескі қалалар бар ма дейді. Қостанай and Талдықорған are interesting cities. Қостанай және Талдықорған олар қызықты, керемет қалалар дейді. There are 10 children in my drama class. Менің драма курсымда 10 балалар бар дейді. These clothes are for babies. Бұл киімдер сәбилерге арналған дейді. Are there a lot of people at the sports center? Sarah and Jane are popular names for women in the UK. Деп осы зат есімдердің көпше түрін жазып аламыз. Келесі екінші жаттығу exercise 2, an article about two places. Бұл жерде біз бос орындарды сөздермен толықтыруымыз керек. Бірінші, there is a fantastic new restaurant in Hollywood in the USA. The food is very good. The shops are very expensive here. Яғни бұл жерде there is a fantastic new restaurant in Hollywood. Голливудта, ақштағы керемет ресторан, жаңа ресторан бар дейді. The food is very good. Ол жердің тамақтары өте керемет. The shops are very expensive here. Бұл жерде магазиндері өте қымбат дейді. Sometimes there are film stars in the cafes. Кейде фильм жұлдыздары кафелерде болады дейді. Hollywood Island isn't a good place for film fans. There isn't a cinema. In this quiet village there isn't a disco. The village is near a noisy an airport. Яғни осы сөздерді екінші жаттығуға жазып шығамыз. Келесі үшінші жаттығу exercise 3, complete the sentences with the words in the box. Яғни мына таблицадағы сөздерді бос орынға жазып шығуымыз керек. Бірінші, there are some cheap shoes here. There isn't a restaurant here, but there is a good cafe. The third, there aren't any quiet places in the city. Дәл сол секілді қалған сөздерді де жазып шығамыз оқушылар. Келесі төртінші жаттығу exercise 4, what shops are these objects from? Яғни бұл жерде мынау заттар қандай дүкендерге тиесілі дейді. Бірінші shoe shop болады, екіншісі pet shop, clothes shop, and the chemist, and the sports shop, and the news agents болады. Келесі бесінші жаттығу exercise 5, complete the questions about the town, then look at the table and write answers. Сұрақ құрастырып және оған жауап беруіміз керек. Бірінші, there is a museum болады. No, there isn't болады. Екінші, is there a hotel? Яғни дәл осылай сұрақтарды құрастырып жазып шығатын боламыз. Келесі алтыншы жаттығу exercise 6, match the prepositions 1 till 6 with pictures A till F. Яғни суреттермен сөздерді сәйкестендіруіміз керек. Бірінші, in, яғни ол C суреті болады. In the table. Келесі, on болады, ол E суреті, дәл сол секілді осы суреттермен сәйкестендіріп жазып шығамыз. Келесі жетінші жаттығу exercise 7, choose the correct answers. Астынан дұрыс жауапты белгілеуіміз керек оқушылар. Жетінші сұрақтың жауабы мұнда тұр. Келесі сегізінші тапсырма exercise 8, choose the correct words дейді. Дұрыс сөздерді белгілеуіміз керек. Оның да жауабы міне тұр. Осы текстің ішінен өздерің белгілеп шығатын боласыңдар. Осымен оқушылар бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.